Қазақстанда 40 мыңға жуық адам 900 мың теңгеден аса жалақы алады. Мәліметті статистика комитеті зерттеуінде жазды. Комитет ірі кәсіпорындардағы қызметкерлер мен шағын және орта бизнестегі адамдардың 30%-нен сауалнама алған. Соның нәтижесі бойынша 75 мың теңгеге дейін жалақы алатын қызметкерлердің шамамен 50% білім саласында жұмыс істейді екен. 450 мыңнан аса айлық алатындардың 21% тау-кен кәсіпорнында еңбек етеді. Мемлекеттік қызметкерлер мен басшылардың жалақысы 150 мың теңгеден асса, қызмет көрсету мен саудада еңбек ететіндердің айлығы 105 мың теңгеге жуық. Фермер 110 мың теңге ал, құрылыс пен транспортта еңбек ететіндердің айлығы 164 мыңнан асады.